Бүгін 30 октябрь. Біздер сарымсақ егейік деп жатырмыз. Күзде сарымсақ егеміз. Келесі жыл көктемде бірден көктейді де, осы сарымсақ шілде айында піседі. Қалай егеміз? Бірінші атсымыздың топырағын босатып, құнарландырып, ішіне қара шірік қосамыз. Мына борпылдағы осындай жақсы топырағы бар. Мынау органикалық атыс. Органикалық атыс жасау менің YouTube каналымда бар. Органикалық атысға егеміз. Бірінші сарымсақ аламыз. Сарымсақты мынау өзбектің сарымсағы. Қытайдан келген сарымсақты алмаймыз. Мынау өзбектің осындай қызыл сарымсағын аламыз. Әр бөлігі осындай ірі болу керек. Міне осындай ірі бөліктері бар. Ірі сарымсақ таңдап аламыз. Фитоспоринге немесе марганцовкеге шылап аламыз 2 сағатқа. Ол аурумен ауырмасы үшін. Атызымызды дайындаймыз. Борпылдақ топырағы бар органикалық атысқа егеміз. Еккенде қандай тереңдікке егеміз? Міне сарымсақтың биіктігі өзінің биіктігінен 2-3 есе тереңдікке егеміз. Міне осындай тереңдікке егеміз. Түсіндіңіз ба? Егеміз, бетіне кішкене сабанмен жауып тастаймыз. Көктемде бірден көктейді. Суарсаңыз да, суармасаңыз да болады, өйткені күзде жаңбыр жауады, қыста қар жауады. Қазір еккен сарымсағымыз тамырланады. Тамырланып жерге бекиді. Сөйтіп ұйқыға кетеді қыста, көктемде жанданып қайтадан өсіп шығады. Күзде осындай сарымсақ егеміз. Міне қазір мен осылай еккелі жатырмын. Мынандай құрал бар. Осымен терең қылып тесеміз. Сарымсағымыз салып, қазір соған көмеміз. Тереңіне саламыз. Сосын көмеміз осылай. Түсіндіңіз ба? Ал сарымсақ егейік. Фитоспорин қылып тастаймыз сосын.